Сонда ақ шымкент қаласының әкімі мұрат әйтенов нөмірі 137-ші мектепті аралау барысында 2020 2021 оқу жылының 4 тоқсанында оқу процесін ұйымдастыру мәселелерімен танысты қалалық білім басқармасының басшысы жанат тәжиева жалпы білім беретін мектептерді барлық сыныптардың оқушылар үшін сыныптардағы балалар санын 25 адамнан асырмай аралас форматта оқытылатынын жеткізді самалы үш шағын орналасқан нөмірі 137-ші білім ордасы 1200 орынға лайықталған білім ошағы арнайы ұлдар және қыздарға арналған қанамен, стем кабинеті спорт зал қамтылған қалакімі сыныптардар ала аралап оқуға құштар мектеп оқуға құштар ұлт атты кітап көрмесімен танысты сонымен бірге шахмат ойнаушыларды тамашалап спорт секцияларына да ат басын мектептерде білім алған балалар біздің жарқын болашағымыздың кепілі білім қатар балалар қауіпсіздігі назардан тыс қалмасын деген шақар башысы аралау соңында мектептегі естелік кітапқа жазба қалдырды контингенті 300 оқушыға дейінгі мектептерде сыныптардағы балалар санын 25 бес адамнан аспай дәстүрлі форматта оқиды білім беру ұйымы әкімшілігінің шешімі бойынша сабақтан тыс уақытта 15 бес адамнан аспайтын топтарда оқушыларды жеке оқытуға болады білім беру нысандары инфо казақстан нүкте кз порталына тіркеліп қазақстан республикасы денсаулық сақтау министрінің бұйрығының талаптарын сақтаған кезде білім беру объектілеріндегі қоғамдық тамақтандыру қызметіне рұқсат беріледі тағы бір айта кетерлігі оқушыларға мектепке міндетті мектеп формасында емес еркін ұқыпты және жинақы киімде болуға рұқсат етіледі айта кетерлігі колледждердің бірінші курс студенттері болса екінші семестрде штаттық режимде оқитын болды мұрат әйтенов білім беру процесінің барлық қатысушылары санитариялық эпидемиологиялық талаптарды сақтауы мектеп басшылары балалардың қауіпсіздігін және денсаулығын сақтау үшін барлық жағдайларды қамтамасыз етуі қажет екендігін айтты сонымен бірге ата аналар тарапынан балалардың жеке гигиенаны сақтауы және әлеуметтік қашықтықты сақтау қажеттігін үнемі түсіндіріп отыруды тапсырды маржан жорабай асылбек мансұрхан жаңалықтар